Қалалық мәслихаттың ауыл шаруашылығы, жер және экология мәселелері жөніндегі тұрақты комиссиясының мүшелері Қызылжарма ауылына барды. Депутаттар елді мекендегі бірқатар кәсіпкерлік нысандарды аралап, бизнесті дамытуға бағытталған жобалар жайында жиын өткізді. Ауылды әлдендірудің тиімді тетігі кәсіпкерліктің көкжиегін кеңейту. Бұл ретте қызылжармалық тұрғындардан белсенділік байқалады. Айталық ауыл тұрғыны Жеңісбек Бердешев кәсіпкерлікті дамытуға арналған ұлттық жоба аясында 20 миллион теңге көлемінде несие алып, жылыжай салған. Қазір мұнда 3 адам тұрақты жұмысқа тартылған. Алдағы уақытта кәсіп иесі бизнесін әртараптандырмақ. Оны болашақта қойма ретінде сақтап, күздің күні жуа бар, өнімдері бар, соларды әкеп сақтайтынын жасағым келеді. А мына алдағы жерді Құдай қаласа документтерін бәрін реттеп алсам, осы жаққа жылы жай, сосын тағы да бір екі өзімнің ойлаған кәсіп параллель қатар алып жүретін, соны дамытқым келеді. Перизат Әлімбаева 2021 жылы қаржылай қолдауға ие болып дүкен ашқан. Ендігі жылы шағын тұшпара цехын, көпшілікке арналған монша салуды жоспарлауда. Бүгінде аталған жобаларын пысықтап жатыр. Ал Гүлназ Құдайбергенова 2021 жылы ауылдан көлік жуу орталығын салған. Бүгінде кәсібі өрге домалап, халыққа сапалы қызмет көрсетіп келеді. Ашылғанымызға қазір бір жыл 3 айдай уақыт болды. Кәсіп шүкір жақсы. Күніге енді кішкентай көліктен 30 көліктей жуамыз, ірі көліктен 10-15 көлік жуамыз. Жалпы кәсіпке ынталы азаматтарға мемлекет тарапынан қолдау көп. Әсіресе биыл тауар өндірісіне негізделген жобаларға басымдық берілмек. Себебі осы күнге дейін РИЦ болсын, Атамекен болсын қаржыны бизнесті қолдау жөнінде көп бөліп беріп келді. Қазіргі таңда мына өндіріске көп мән беріп отыр. Неге десеңіздер, енді қазір білесіздер, көп деген ақшалар кезінде беріліп, мынау атқарылатын жұмыстың шүйелі көрінбей кетті. Бүгінде қаладағы шағын және орта кәсіпкерлік субъектілерінің саны 36 мыңнан асады. Оның шамамен 93% тұрақты түрде жұмыс істеп тұр. Қозы көрпеш Асыраулы, Санжар Мансұр, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.